Қайырлы күнметті ғайын эфирде жаңару мен жаңару жолы бағдарламасы студияда хабарын жүргізші Сайра Қажоспанғызы. Біздің бүгінгі хабарымыз өңірдің әлеметтік экономикалық дамуындағы кәсіпкерліктің ролін арналады. Хабардың қонағы Абай облысының кәсіпкерлік және индустриялық инновациялық даму басқармасы мемлекеттік мекемесі кәсіпкерлікті қолдау және дамыту бөлімінің жетекшісі Мұрат Мәлгажар. Мұрат Балтабекұлы, студиямызға қош келдіңіз. Рахмет. Енді үкімет жұмысындағы басым бағыттардың бірі ретінде жаппай кәсіпкерлікті ынталандыру және жұмыспен қамтуды қамтамасыз ету белгіленген. Осы орайда қояйын деп отырған алғашқы сұрағым, өңірдің әлеуметтік экономикалық дамуында кәсіпкерліктің рөлі қандай? Енді кәсіпкерліктің шағын орта бизнестің дамуы үлкен рөл атқарады. Өйткені ең бастысы кәсіпкерді қаржыландырып отырған мемлекет жұмыс орындарын және де мемлекетке салық түсуді жаңағы тудырады. Сондықтан да жаңағыдай кәсіпкерлердің көптеген бізде шықпайтын заттарды іске асыра отыра ол экономиканың жаңағы көркеюіне алып келеді. Енді облысымыз жаңадан құрылып жатыр, жалпы мынау экономикалың дамуы әлеуметтік мәселелерін шешуіне де оң ықпал етеді ғой. Сондықтан экономиканы дамытып әлеуметтік мәселелерді шешу үшін өңірде жаңағы кәсіпкерлікті дамыту үшін импортты алмастыратын өнімдер шығару үшін оны жаңа сатыға көтеру үшін инвестициялар қажет шығар. Жалпы кәсіпкерлікті дамыту үшін алдағы жылдарға қандай инвестициялар тартылды? Қазіргі таңда ұлттық кәсіпкерлерді дамытумен 2020-2025 аралығындағы ұлттық жоба аясында келесі жылға грант қаржыландыру бойынша 100 миллион теңге бекітілген, субсидияландыру бойынша 500 миллион теңге жаңағы аумақтық бюджеттен беріліп отыр. Айтып өтетініміз, бұл 500 миллион теңге ғана емес, даму қорына берілетін ақша, бұл жаңағы субсидияның финансовый агенті бізде даму болып табылады, солар жүргізеді. Осы 500 миллион теңгені местный бюджеттен, жаңағы аумақтық бюджеттен біз даму қорына береміз. Айтып өтетін болсақ, бұл тек 500 миллион теңге емес, Байтерек холдингі өз тарапынан дамуға басқа өзінің республиканский қаражатын бөледі. Бұл 500 миллионнан басқа. Бұл өзіміздің өңірлік дамуға беріп жатқан қаржыландыруымыз. Одан кейін кепілдік беру бойынша 100 миллион теңге. Бұл гарантирование деп аталады. Және де айтып өтетініміз, бізде Шығыс Қазақстан облысы болған кезде ақ ниет бағдарламасы болған. Енді қазір өзіміздің бағдарламамыз, Абай облысы бойынша өзіміздің өңірлік бағдарламамызды жаңағы құрастырып жатырмыз. Оған біз даму қорымен бірлесіп жаңағы ақша қаржыландыру көздеп отырмыз. Аумақтық бюджеттен 300 миллион теңге, дамудан 300 миллион теңге беріледі. Бұл бағдарлама бойынша кәсіпкерді 100 миллион теңге ешін 6%-пен қаржыландырамыз. Облысқа керекті жаңағы жобалар бойынша сонымен қаржыландырамыз. Енді 8 маусымда облыс құрылды, 6 ай өтті, әрине бұл көп уақыт емес, десе де халық облыс болғанымызды сезініп жатыр. Енді біз оны экономикалық тұрғыдан да сезінуіміз керек қой. Осы орайда айтайын дегенім, мынау ұлттық жоба шеңберінде қандай ілкімді істер, қандай жобалар қолға алынды? Мысалы үшін бұрын Семей, біз білеміз, жеңіл өнеркәсіптің отаны саналатынбыз. Шикізатта жаңағы ұқсатушы кәсіпорындар көп болатын. Сонда бір елімізде ерекше бір даңқы бар жаңағы фабрика заводтарымыз болған. Жаңа жобаларда осы дүниелер қалай ескерілген? Қазіргі таңда енді ол үлкен-үлкен кезіндегі Совет одағында кезінде болған үлкен заводтардың қазір жандандыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ол бойынша инвесторлар, келіп жатқан инвесторларға жаңағы бұл зауыттар бойынша ақпарат беріліп, ол зауытты жандандыруға жаңағы өзара екі жақтық келісім болуына жолдар жүргізіліп жатыр. Сондықтан да бұған әлі келе жатармыз. Енді жаппай кәсіпкерлікті ынталандырудағы басты мақсат
халықты жұмыспен қамтамасыз ету ғой. Осы жаңағы жаңа жобалар дейміз, шағын және орта бизнес жалпы алдағы уақытта тұрақты түрде қанша адам жұмыспен қамтуы мүмкін? Өйткені осы кәсіпорындар жабылғандықтан, кезінде облыс тарағандықтан көптеген біздің жерлестеріміз Алматыға, Астанаға жұмыс іздеп кетіп қалған жайлары бар. Қазір енді Абай облысының департаменті статистика департаментінің жаңағы ақпаратына сүйенсек, бізде белсенді 48 мыңнан астам жаңағы кәсіпкер бар. Бұл кәсіпкерлердің ішінде жұмыскерлердің жұмыскерлердің саны 92.657 адам болып табылады. Қазір таңда келесі жылға 13 мыңнан астам жұмыс орындарын құруға бел болған. Және де әрі қарай да бұл жұмыстармен жаңағы жұмыстар жүргізіледі бұл бойынша. Жалпы келесі облыста жергілікті маңыз бар қандай жобаларды қолға алмақшысыздар? Қазіргі таңда енді үлкен-үлкен біздегі бар Семей қаласындағы бар зауыттарды қаржыландыру, бізде бар үлкен базарлар бойынша оларды да қаржыландыру, не дейді ғой жаңағы, осы қазіргі таңдағы үлкен торговый центрлерге қарасты кішкене базарларда соларға келтіріп, соларға құсайтындай қылып, жаңағы теплый помещениялары бар деген сияқты, мысалы, сондай нелерді реконструкция дейміз ғой, орысша айтқанда, сол кішкене реконструкцияға бұрып, үлкен базарларда сондай жұмыстар жүргізілуі мүмкін. Сауда-саттық бұрынғы стандартты дамиды, иә? Иә, сауда-саттық жаңа стандарттар бойынша. Одан кейін мына далаларда тұрған көптеген бізде сауда-саттық орындар, жаңағы кішкентай ларек дейміз ғой, сол лареоктарды да бір стандартный бір бет әлбеті жаңағы бір стандарттық неге сай болатындай сондай жасауға бел болған. Олар бойынша жаңағы жұмыстар жүргізіледі, жаңағы зауыттарда қаржыландыру бойынша керекті жұмыс орындарымен қамтамасыз ету бойынша жаңағы жұмыстар жүргізілетін болады келесі жылға. Енді Мұрат Балтабекұлы, Семей өңірі жалпы мынау Абай облысы халықаралық маңызы бар, тоғыз жолының торабында Жібек жолының бір бағытында орналасқан қала ғой. Осы өңірдің географиялық ерекшелігі кәсіпкерлікті дамытуға қаншалықты ықпал етеді? Біз Қытай мен Ресейдің ортасында отырған облыс біздің. Осында географиялық жеріміз өте ұтымды жерде тұр. Мысалы, көп кәсіпкерлер өздерінің шығарған заттарын, мысалы, оңтүстіктегі кәсіпкерлер оны бүкіл Қазақстан бойынша жүргізгенше, біздің кәсіпкерлер жақын арада осы Ресей жаққа барып, жаңағы тауарларын өткізуге үлкен мүмкіндіктер бар. Сондықтан да бұны қолдана отырып, осы алдында Ресей Федерациясы мен осы Қазақстан Республикасының арасында жаңағы торговый форум, международный торговый форум өтті. Сол жерде де көптеген жаңағы Ресей Федерациясының қалаларымен, облыстарымен меморандумға қол қойылған болатын. Бұл меморандум бойынша международное сотрудничество, жаңағы мемлекет аралықтық бір-бірімен жұмыс жүргізіледі. Сондықтан көп кәсіпкерлер ұтымды жағдайда деп айтуға болады. Енді әзірге біздің байқағанымыз, көршілеріміз біздің жағдайды ұтымды пайдаланып отырған секілді, өйткені қазіргі нарықта өзіңіз білесіз, Ресейдің, Қытайдың тауарлары өте басымдыққа ие. Семейдің осы Абай облысының өзінде импорт алмастыратын тауарлар шын айту керек деңгейі өте төмен болатын. Саусақпен санарлықтай деп айтсам болады. Жалпы осының көлемін көбейту, сыртқа тауар шығару, экспортқа, сол бағытта қандай жұмыстар қолға алынып жатыр? Енді субсидиялар... Біз енді қашанғы шикізаттың көзі болып отырамыз деген ғой. Енді субсидия бағдарламалары бойынша, біз мемлекет бағдарламалары бойынша кәсіпкерлерді субсидияландырамыз. Оның ішінде жаңағы экономика простых вещей деген бағдарлама бойынша жай өзіміздегі құндылықты қолданып жүрген нелеріміз, заттарымыз бойынша соларды субсидияландырады. Сондықтан көп кәсіпкерлер жаңағы тұрғылықты заттарды шығаруға мүмкіншілік, шығаруға цех ашып, жаңағы мемлекет тарапынан жаңағы поддержка дейміз ғой, мемлекет қолдау ала тұрып, жаңағы сол күнделікті қолданып жүрген заттарымызды цех ашып, сол жерде производить ете алады, өндіріске жаңағы өндіре алады сондай заттарды.
Сегодня кем басса был жағынан біз өзіміз өзіміз заттарды ала жүрген кезде, қолдана жүрген кезде, өз Қазақстанымызда жасалған заттарды алып жүрсіп, бұл кәсіпкерлерге де үлкен көмек болады халық арасында. Енді біздің өмірде импорт алмастыратын қандай өнімдер өндірілуі мүмкін? Қай бағытқа, қай салаға, қай кәсіпорындарға басымдық беріп отырсыздар? Енді ауыл шаруашылығы бойынша біз енді 9 миллион гектар жеріміз болып отырып, Абай облысында әрине ауыл шаруашылығы бойынша көп жаңағы субсидиялар, көп істер жүргізіліп отыр. Енді басым бөлігі бұл жерде Абай облысы бойында, Абай облысында көбінесе ауыл шаруашылығына жаңағы субсидиялар бөлініп отыр. Өйткені мынау елімізде жалпы тұрғындардың 60% ауылды жерде тұрады ғой, Абай облысында да солай. Енді бұрынғыдай маңғырған мал жоқ, егіннің көлемі де бұрынғыдай емес. Дегенмен де ауыл шаруашылығы жаңағы ауыл шаруашылығында кәсіпкерлікті дамытудың мүмкіндіктері бар шығар, соны жаңғыртуға. Әрине қазір осы бұл біздің жаңағы кәсіпкерлік басқармасынан кішкене біздің бағдарлама емес, бірақ ауылдық жерде тұратын кәсіпкерлерге 2,5%-тік 5 миллион теңгеге дейін кредит көздері көрсетілген келесі жылдан басталады бұл бағдарлама. Онымен агрокредиттік корпорация айналысатын болады. Бұл жерде ол кредит болғаннан кейін залог қажет, бірақ енді ондай аса көп емес. Онымен келесі жылы ауылдық өңірлерде агрокредит корпорация айналысатын болады. Одан кейін мына ауылдық жерлерде жаңағы субсидия деп айтып кеттік қой. Субсидия бағдарламасы бойынша мысалы қаладағы кәсіпкерлерге 6% болса, ауылдық жерлерде, ауылдық аймақтарда тұратын кәсіпкерлерге 5%. И отраслевой жаңағы шектеулер жоқ, салалық шектеулер жоқ кәсіпкерлерге. Енді орта және шағын бизнес бүгінгі таңда жаңағы жұмыспен қамтудың бірден бір мүмкіндігі болып тұр ғой. Жалпы осы биыл орта және шағын кәсіпкерлікке тағы да мораторий ұзартылды. Жалпы бұл мораторияда не күтіледі? Енді елдің жаңа бұл жерде мораторияда тағы шектеуін елдің жаңа экономикалық бағытын жүзеге асыру шағын орта бизнеске бәсітегі кезінде барынша қолайлы жаңағы жағдай жасау біздің ең басты мақсатымыз. Сондықтан да бұл мораторияда шектеу отырып бұл кәсіпкерлерге жаңағы тағы да әрі бері жаңағы инстанциялардан мемлекеттік органдарға өз тарапынан доказывать дейді ғой, дәлелдеуді деп жүгіріп дәлелдейтін қажеті жоқ. Сондықтан да кәсіпкерлерді жаңағы өзінің бизнесін жақсартып, өзінің бизнесін дұрыс деңгейге жеткізу үшін бизнесті кішкене олай көп тиісудің қажеті жоқ. Кәсіпкер өзі өсу керек та, инстанциялардан жүгіре бермей өзі өсу керек. Сондықтан да бұл мораторий кәсіпкерлерді жаңағы дамытуға көп үлесін қосатын болады. Енді осы мораторийді желеу қылып алып кейде кәсіпкерлердің де орта және шағын бизнес иелерінің де бір артып кететін жағдайлары болады. Оны әсіресе осы бір жаңа жыл секілді үлкен мереке кезінде көріп тұрамыз. Өйткені баға шарықтап өсіп кетеді. Бағаны тұрақтандыру мақсатында, тұрақтандыру тетіктерін іздеу мақсатында қандай жұмыстар істелінде? Енді бағаны ұстаудың мақсатында қазір комиссия құрылған. Бұл бойынша жаңағы үлкен бізде крупный торговый производительдер, мына супермаркеттер, солар бойынша, магазиндер бойынша, крупный поставщиктер бойынша сол комиссия жұмыс жүргізеді, бағаларын тексеріп мониторинг жасап отырады. Жаңағы баға өсіп қалған жағдайда бұл бойынша жаңағы шешім қабылданатын болады. Комиссия жүзінде өзінің шешімін қабылдайды бұл бойынша. Енді келесі жылға жаңа сауда саттық орындарын ашуға, ең бастысы бұл жерде конкуренция дейді ғой, бәсекелестіктің жоқтығынан кішкене бағалардың өсуі жаңағы бере алып тұр. Сондықтан да алдыңғы жылдағы біздің ең басты мақсатымыз бар кәсіпкерлерге кішкене конкуренция, бәсекелестік жаңағы арттыру. Өйткені бәсекелестік болса бағаның да құлауы жаңағы болады. Сондықтан да бұл бойынша келесі жылдары жұмыс жүргізіледі. Оған жаңағы басқа өңірлердегі басқа фермерлер болсын,
өндірдегі фермерлер болсын, сауда-саттық жаңағы орындар болсын басқа қалада ашылған. Соларды бізге, біздің қаламызға, Семей қаласына, Абай болсына шақырумен, сол бәсекелестікті артырамыз деп ойдамыз, сонда ойдамыз. Енді Абай облысы үлкен облыс қой, қаланы маңында да мысал үшін азық белдеуін жасайтын үлкен бір жаңағы агрофирма дейміз, жауапкершілік шектеулі серіктестіктер айтып отырмын, Приречный, Мұздыбай секілді. Дегенмен де солардың өнімдері қалаға жеткенше тым қымбаттап кетеді. Қазір енді мереке кезінде жаңа айтып отырмын ғой, қатты сезіліп жатыр деп. Жалпы кәсіпорындардың өзінен сауда орындарына тікелей жеткізу делдалсыз. Осы бағытта қандай жұмыстар істелуде? Жаңағы қойылып жатқан келісімдер, меморандумдар өз нәтижесін неге бермей келеді? Біз енді меморандумға қол қою жағын жиі естиміз де, сол меморандумның нәтижесін көп жағдайда көре бермейміз баға мәселесінде. Енді жаңа сіз айтып отырсыз ғой, бағалардың күрт өсіп кетуі, жаңағы көптеген производителдерден базарға келгенше бағалар өсіп кетеді деп. Енді ол бойынша мен жаңа айтып өткендей, біз келесі жылға бәсекелестікті артыратын көптеген жаңағы басқа мемлекетте, ой, басқа біздің өңірлердегі кәсіпкерлерді шақырумен, бәсекелестікті арттырумен, және де мына жерде торговый пояс деген бар. Сауда белдеуі. Иә, сауда белдеуі жаңа сіз айтып кеткендей. Бұл бойынша келесі жылға бізде жаңағы кәсіпкерлерге бір павильондарды салып бере отырып, мысалы біздің жаңағы комиссия жаңа айтып отырмын ғой, бағаны тексеретін комиссияны. Сол комиссияның мүшелерімен бекітілген бағаны мен сатады. Жаңағы нелерді, жеміс жидектерді, бізге керекті сол овощтарды, тамақ тағамдарымызды сатып отыра, жаңағы сондай бағамен сатады. Ал жарты павильонында ол өзіне керекті затты, өзіне керекті жаңа кәсіпкер өзі не сатамын деп ойлайды, жаңағы алкоголь мен темекі, шылым жаңағы нелерін заттарынан басқа заттарды сата алады. Сондықтан да біз сондай жаңағы жұмыстарды жүргізуге, келесі жылы осындай жұмыстар жүргізуге жаңағы қолға алайық деп жатырмыз. Мұрат Балтабекұлы, өйткені мысалы үшін біздің жаңағы қаланың маңайындағы жаңағы шаруашылықтарда қаланы азық түлікпен қамтамасыз ету бағытында жұмыс істейтін жаңағы серіктестіктер бар. Картоп, сәбіз, қырыққабат дейміз, бәрі өз жерімізде өндіріледі жеткілікті көлемде. Осы бір ішкі жаңағы үйлестіру жұмыстарының жоқтығынан көп өнім алған шаруашылықтар өнімдерін күздің алдында сыртқа қарай сатып жіберетте, көктемге біз 2-3 есе бағасына, мысалы үшін қала тұрғындары әсіресе, соны басқа жақтан сатып алып келеміз. Үйлестіру мәселесі толық шешілмегендіктен деп ойлаймын. Бұл бағытта алдағы уақытта қандай да бір шаралар қолдану керек шығар? Әрине, бұл бойынша енді Алматыда мысалы осындай жағдайлар бере ала болған, осыдан біз жаңағы вообще база хранилища дейді ғой, сонда жаңағы жеміс жидектерді сақтайтын үлкен базаларды Алматыда бел бұрған болатын. Сол бойынша енді Абай облысында келесі жылдарға осындай базалардың құрылуы болуы мүмкін. Сол базаларда жаңағы жеміс жидектерді сақтап, қысты уақытында сақтап, оларды көктемде дұрыс бағамен болатындай қылып жаңағы жұмыстар жүргізіледі алдыңғы жылдарда. Енді бүгінгі таңда облыстық деңгейге кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталықтары және аудандық деңгейлерде кәсіпкерлікті қолдау орталықтары бар. Жалпы солардың жұмыс көңілдеріңізден шыға ма? Халықты жаппай кәсіпкерлік негізінде жаңа оқыту, хабардар қылу бағытында қандай жұмыстар істелуде? Енді біз бұл жұмыс бойынша ең басты бастапқы келген кезде біз өзіміз осы жұмыста мен өзім қараша айының 5-нен бастап жұмыс істеп келе жатырмын. Шағын орта бизнеспен біз ең басында Zoom арқылы сөйлестік. Кәсіпкерлер өздерінің жаңағы проблемаларын айтып, өзінің көптеген жаңағы істей алмаған жүрген заттарын, сұрақтарын қоя бастады. Біз бұл Zoom совещанияларға, жаңағы Zoom жиналыстарға мына біздің прокуратура, прокурор қызметкерлерін, жаңағы басқа да осы мемлекет қызметкерлерді шақырып, біздің кәсіпкерлердің қоя алмай жүрген сұрақтарын сол жерде сол кісілердің көздерінше қойдырып, олар сұрақтарына жауап алып,
Центр поддержки предпринимателей дейді, кәсіпкерлерді қолдау орталығы ашуға көздеп отырмыз. Центр поддержки предпринимателей. Сол жерде жаңағы кәсіпкерлерді өзінің сұрақтарын келіп қоя отырып, болмаса кейбір бағдарламалар бойынша документ қабылдау жұмыстарын жүргіземіз. Егер бір керекті ақпараты бойынша хат, мысалы, мемлекеттік органдарға сұрағы бойынша хат жазып, жаңағы сол жерде қабылдау мүмкіншілігі де объект алу мүмкін. Сондықтан да бұл жұмыстар жүргізілді, келесі жылғы нелер көп, жұмыстар көп бұл бойынша, сондықтан да оларды іске асыруға дайынбыз. Бұл жұмыстарды, мысалы үшін, онлайн, сандық форматта жүргізу бағытында мүмкіндіктер бар ма? Әрине, мысалы, мына гранттық қаржыландыру бағдарламасы бойынша қолдау веб-порталы бар. Сол қолдау кәсіпкер қазіргі бұрынғыдай жаңағы бізге келіп документ тапсырып, қағаз жүзінде қол қойып деген сияқты ондай заттар жоқ. Кәсіпкер қазір өз үйінде отырып қолдау веб-платформасы арқылы документін тапсырады. Әрі қарай біз оны қабылдап, қабылдаймыз да, одан кейін конкурс комиссия мүшелеріне шығарамыз. Әр конкурс комиссия мүшесі оны бизнес планымен сол қолдау веб-платформасы арқылы қарап, оқи алады, ол бизнес пландарды шығарып, ондай керегі жоқ. Одан кейін кәсіпкерлерге жаңағы өзінің шешімін конкурс комиссия мүшелері соның ішінде жүргізеді. Толық процесі, бұл бағдарламаның толық процесі электронды. Ол сыбайлас жемқорлық фактілерін орнын алу тәуекелдерін азайтады ғой? Иә, әрине. Бұл жаңағы біз мысалы өзара кәсіпкер мен мемлекет қызметкердің, болмаса конкурс комиссия мүшелерінің кездесуі бұл тарапта, бұл қарастырылмаған бұл жерде. Бұл жаңағы ұтқан адамның, одан кейін кәсіпкерлер қолдаудың ішінде отыра, кім ұтты, қандай жоба өтті, қандай конкурс комиссияның оның шешімін алды, қандай жобалар жаңағы борыш шешімін алды, соның бәрін ішінде көре алады, системаның ішінде көре алады. Система былай айтқанда прозрачно жасалған. Иә, бұрынғыда шапкасын беру немесе тамырлы таныс жағалаудың жаңағы жолдарына бұл тосқауыл ғой. Әрине, әрине. Бұл жаңағы кәсіпкерлерді біз мысалы осы жылы көп кәсіпкерлер енді бұрындары онлайн болғаннан кейін кейбір кәсіпкерлер бізге офлайн түрде жасап беріңіздерші, жаңағы жоба қорғауларын офлайн түрінде жасап беріңізші, біз келіп жаңағы конкурс комиссия мүшелерін көргіміз келеді деген нелер болды. Әрине, енді кәсіпкерлердің өздері сұрағаннан кейін біз офлайн жасап бердік. Кейбір кәсіпкерлер жоқ, біз келмейміз, біз офлайн, онлайн қорғаймыз деді, зум арқылы ол кісілерді шығарып бердік. Офлайн келген кісілерді видео, аудио записьтерін жүргізе отыра әр жобаның, және де біздің кәсіпкерлік басқармасының инстаграм парақшасында біз прямой эфир жүргізіп, жаңағы әр жобаны біз интернетке шығарған болатынбыз. Сондықтан да бұл жерде біз толықтай өзіміз де ашықпыз, біздің бағдарламамыз да ашық. Бұл жерде ешкімді жаңағы коррупциялық жағдайлар болмаса, алдау шаралары болса, жаңағы сіз айтып отырғандай шапка шаралары дейсіз ғой, ондай нелер жоқ бізде. Маңызды орын жоба. Жоба қандай маңызды, өмірге қаншалықты қажет, сол жаңағы жеңіп алу мүмкіндігі жоғары ғой. Иә, бұл бағдарламаның ең басты мақсаты инновациялық жобаларды қолдау. Әлеуметтік осал топтарын қолдау шаралары бар ішінде, бірақ бюджеттің 20% ғана қамтиды. Ал бағдарламаның ең басты мақсаты жаңағы 80% бюджеті инновациялық. Осы абай өмірінде жоқ, болмаса бар нәрсені жаңа қылып шығару, одан да жақсы қылдыру шараларын жүргізсе ол кісі, сондай жобамен келсе, сол бағдарлама бойынша ол кәсіпкерге 2 миллионнан 5 миллион теңгеге шейін қаржыландыру береміз. Бұл ақша қайтарымсыз, ешқандай процентінің ставкасы жоқ, залог та керек жоқ, бұл мемлекеттік жаңағы грант болады.
Енді біздің мына облыстың жаңа құрылуына байланысты сырттан еліміздің әр түпкірінен жаңағы іскер азаматтар келіп осы облысты аяғынан тұрғызуға көмектесіп жатыр. Солардың бірі міне өзіңіз, сіз өте қуаныштыңыз. Жалпы сырт көз сыншы дейді ғой, келгеніңізге көп бола қойған жоқ. Дегенмен осы Абай облысы, Абай өңіріндегі кәсіпкерлікті дамытуға байланысты жалпы кәсіпкерлердің орта қандай мәселесі бар? Сізді мысал үшін қандай мәселеге назар аудардыңыз? Енді жаңағы сіз айтып кеткендей, қандай кәсіпкерлерде бұл жақта қандай кәсіпкерлердің іске асыру бойынша қандай не проблемалары бар деп отырсыз. Енді ең басты бір проблемалардың бірі бұл жаңағы ақпараттық сауатсыздығы кішкене болуы мүмкін. Қолдау қажет, иә. Бұл бойынша жаңағы үлкен жұмыстар жүргізілу керек. Сондықтан да қазіргі таңда біз айтып тұрмын ғой, келесі сала біз үлкен жаңағы зум бойынша жаңағы Абай өңірінің кәсіпкерлерін жинап, бізде бірінші зумның өзінде 50 шақты кәсіпкерлер жиналған болатын. Әр кәсіпкер өзінің жаңағы проблемаларын айтып, жаңағы басқа мемлекеттік органдарға қойған болатын. Ең басты кішкене проблемалардың бірі бұл кәсіпкерлердің кішкене информациялық ақпараттық сауатсыздығы. Қазір ол бойынша енді жұмыстар жүргізілетін болады. Сондықтан да біз жаңағы өзіміздің бағдарламаларымыз бойынша, қазір халықтың көбісі инстаграм парақшаларында отырады ғой, ақпараттың бәрінде инстаграм парақшаларын алатын болды. Сондықтан да біз жаңағы кәсіпкерлік басқармасының өзінің инстаграм парақшасы бар, Абай кәсіпкер деген, сол бойынша біз бағдарламаларды іске асыру бойынша жүргізіліп жатқан істер бойынша біз прямой эфирлер жүргіземіз, зумдарымыз болса сол зумдарымызды сол жерге жаңағы саламыз. Өзіміздің жеке телефон жаңағы жеке нөмірлеріміз сол жерде көрсетілген, кәсіпкер жеке өзіміздің мобильдік нөмірлеріміз көрсетілген, кәсіпкер керек десе бізге WhatsApp-қа жазады, болмаса келіп жаңағы консультация алады дегендей. Сол бойынша енді өздеріміздің жұмыстар жүргізіп отырмыз. Енді ең басты проблема сол жаңағы ақпарат жағынан кішкене алсандап тұр. Енді екінші жаңағы проблемалар бұл енді кәсіпкерлерді қаржыландыру бойынша. Ол бойынша енді жаңа айтып тұрмын ғой, біз өңірлік өзіміздің бағдарламамызды іске асырып жатырмыз. Бұл жерде Абай облысы, бұрында енді Шығыс Қазақстан облысы бойынша үлкен облыс болғаннан кейін кейбір кәсіпкерлерге енді қол жетімсіз болғандықтан ба, қазір енді өзіміздің Абай облысының өңірінің жаңағы өңірлік бағдарламасы іске асырылатын болады. Ол бойынша тек осы 8 район мен 2 қала қатысып, өзіміз кәсіпкерлерді жаңағы қаржыландыратын боламыз. Бұған енді мемлекет тарапынан бастапқы 600 миллион теңге бөлініп отыр. Енді бұдан да басқа көптеген бағдарламалар бар, олар бойынша жаңағы жүргіземіз. Жаңа келген 2023 жылы қай сала өңір экономикасының драйверіне айналуы мүмкін? Алдында айтып өткендей, бұл ауыл шаруашылығы. 9 миллион гектар жеріміз бар. Енді осы 9 миллион гектар жерімізді өзіміз қаржыландыру арқылы, үлкен жұмыстар жүргізу арқылы іске асырып, жаңағы үлкен жұмыстар жүргізсек, жаңағы жеміс жидектерді отырғызып, егін алқаптарынан жаңағы егін жинап, сондай үлкен жұмыстарды атқарсақ, жаңағы баға мәселесі де, жұмыс мәселесі де, қаржыландыру, жаңағы кәсіпкерлердің өздерінің жеке қаржыландыру мәселесі де кішкене түседі деп ойлаймын. Өйткені ауыл шаруашылығын біз Абай облысымызды дамытсақ, үлкен бір жетістіктерге жеткізіп алып келеді. Сол үшін ауыл шаруашылығы келесі жылдың бір драйверлік жаңағы несі болып табылатынына сенімді. 2023 жыл ауыл жылы болып жарияланып жатыр. Жаңағы ауылдағы кәсіпкерлікті дамыту арқылы ауылдағы ағайынға жұмыс қана беріп қоймай, ауылдағы жаңағы ауыл шаруашылығы өнімдерін өндірушілеріне үлкен қолдау көрсетіледі ғой. Иә, әрине, және мен айтып өттім ғой, келесі жылдан бастап агрокредит корпорациясы 2.5%-пен 5 миллион теңгеге шейін кредит беріледі. Бұл мал шаруашылығына байланысты кредиттер. Одан кейін біздің бағдарлама бойынша, мысалы грант қаржыландыру бойынша жаңағы ауылдағы кәсіпкерлер мал жануарларын сатып ала алып, тек оны жаңағы шикізатын өндірсе, мысалы кәсіпкер бір 5-10 шақты сиыр алып, біздің 5 миллион теңгеге мысалы грант қаржыландыруға 10 шақты сиыр алып, сол сүтінен ол кісі жаңағы айран, сүт жасап, пастерленген
жанага курамы бәрі жазылып дұрыс, санэпидстанцияның қағазын ала отырып, толықтай заң жүзінде пастерленген өнім шығарса, біздің грант қаржыландыру ақшасын мал, жанағы мал жануарын алуға мүмкіншілігі бар. Субсидиялар бойынша жанағы айтып өткенде, ауылдағы жанағы адамдарға 5%-тік жана 5% мен қаладағы адамдарға 6% мен бесе ауылдағы адамдарға 5% мен беру мүмкіншіліктері бар. Рахмет. Құрметті ағайын, осымен эфирдегі уақытымыз аяқталды. Біздің бүгін Абай өңірінде кәсіпкерлікті дамыту және қолдау бойынша өзінің ой-пікірімен бөліскен бөлім жетекшісі Мұрат Мәлгажар мырза болатын. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.